Саламатсыздар ма? Суретті сөйлету үшін ең бірінші HeyGen деген сайтқа кіреміз. Осы жерде Google аккаунт арқылы тіркелу батырмасын басып, Google аккаунттарыңызбен тіркелесіздер. Google аккаунтпен кіргеннен кейін бізде осындай бет ашады. Болмаса, таңдау батырмалары шығуы мүмкін, содан кез келгенін таңдай берсеңіздер болады. Осы жерде «Create video» деген батырманы басамыз. Бесплатно үш видео жасауларыңызға болады. Одан кейін Google аккаунтты ауыстырып отырасыздар. Осы жерде «Аватар видео» дегенді бастаймыз. «Create видеоны» қайтадан басамыз. Бұл біздің жаңа жасайтын бөлігіміз. Осы жерде суретті сөйлету керек болса, «Фото аватар» дегенді басамыз. «Create фото» дегенді басып, мына батырманы басамыз. Компьютерімізден кез келген өзімізге керек суретті жүктеп аламыз. Міне, бізде компьютерімізге жүктелді. Аст жағына түсіп, мына кнопканы басамыз. Так, әрі қарай кнопкасын басамыз. Осы жерге тақырыбын жазып кетеміз. Мысалы, мен «Ақпейіл» деп жазайын. Одан кейінге кез келген біреуін таңдай берсеңіздер болады. Мына жерде ер адам, әйел адам екенін таңдайсыздар. Мына жерге қай типке жататынын таңдайсыздар. Одан кейін келесі батырмасын басып, міне, бізге жүктелді біздің салған суретіміз. Осылай бассаңыздар, ішінде сурет тұрады. Мен көрсетіп берейін. Ол бірнеше минутты алады. Басқасын, так, басқасын көрсетейін. Мынау Әбілхан Қастеевтің суреті, бұрын жүктеген. Осылай минуттар біткесін осылай шығады. Сол кезде үстін басасыздар. Одан кейін «Скрипт» деген бөлімге өтіп, осы жерге сіз керек мәліметті жазасыздар. Мысалы, міне, бізде видеомыз сақталып жатыр. Осы до конца видео жүргеннен кейін ішіне кіріп, «Download» батырмасы шығады мына жерде. Сол «Download» батырмасымен жүктеп алсаңыздар болады.